Балқаш ауданында каратэ мен грек-рим спорты жақсы дамып жатыр. Осы ауданның қос бірдей спортшысы каратэден Сингапурде өтетін Азия чемпионатына жолдама ұтып алыпты. Ауданда каратэ мектебі жоғары деңгейде. Грек-рим күресінен де Қазақстан әлем чемпиондары осы аймақтан шығуда. Бақанас ауылындағы балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінде шыныққан спортшылар әлемдік деңгейдегі додаларда оқ бойы озық шығып жүр. Әсіресе мұндағы каратэ спортымен айналысатын жастардың жетістігі көп көрінеді. Бар болғаны бір жыл ішінде спорттағы шыңды бағындырып жүрген өрендер де бар екен. Бірі Айтолқын Думанова каратэ спортымен шұғылданғанына 3 жыл. Спортқа келген 5-ші айында Қазақстан чемпионы болыпты. Қазір әлемдік додаларда бой көрсетіп, жүлделі болып жүр. Каратэге бұрыннан кейін келетін. Осын барып, 2021-де уже каратэге қатысатын достарым пайда бола бастады. Маған мұнай бастады өзім. Сол үшін каратэге келдім. Өзім таңдап келдім. Ең бірінші келген кезде 5 айдан кейін Қазақстан Республикасының чемпионы болдым. Сосын 2023 жылы әлем чемпионатынан қола жүлдегері болдым. Ол Ташкент қаласында өтті. Мен оған халықаралық жарыстан кейін дайындалдым 4 айдай. Нұрым Құдайбергенде жүлдеден құралақан емес, 7 дүркін Қазақстанның чемпионы, әлемдік додаларда да қатысып жүр. 11 жылдан бері осы спорт түрін серік етеді. Жаттықтырушыларыма дән ризамын, спорт мектебінде бірге шынығатын қарсыластарымда мықты дейді. Бірінші жаттықтырушым ол Қадырсова Гауһар болатын, сосын екінші жаттықтырушым Ақберген Берік болды. Қасында өте қарсыласларын қасып келеткен көп, жақсы дайындалады. Өзімнің қатарласым, сыныптасым бар. Сол екеуміз бірге жаттығамыз, кішкентай кезімізден бірге қатысып келеміз. Облыстағы каратэ федерациясының президенті Бақанастағы спорт мектебінде жаттықтырушы. Дәл қазіргі сәтте 46 шәкіртім бар дейді. Жетістіктері де аз емес көрінеді. Бапкердің еңбегі спортшысының жеңісімен бағаланатыны сөзсіз. Берік Ақбергенов шәкірттерінің жетістігін тізбектей бастап еді, тоқтата алмадық. Болған әлем чемпионаты 2019-да, одан өткен жылы Ташкентте өткен әлем чемпионаты Жәнібек деген жігітіміз сол чемпион болды. Токиода өткен чемпионатта İbrahim Tamirlan деген жігіт, ол енді айтатын болсақ, Қапшағайдан 7-сіне 4 ретке бос жерде шұғылданады деген жігітіміз. Енді Азиядан 3 чемпионымыз бар, Азиядан әлемнен 5 жүлдегеріміз бар. Бүгінгі күнде мен өзім жаттықтырған спортшылардың ішінде 7 спорт шебері, бір халықаралық дәрежедегі спорт шебері, енді спорт шеберінің үміткерлері 60 адам болса, сондай ғой деймін енді. Каратэге қызығатындар көп, алайда бізде база аз, жаттықтырушыларда сирек дегенді айтты каратэден өңірдегі федерация президенті. Дегенмен Алматы облысының спортшыларының деңгейін жаман емес деп бағалады. Шымкент, Орал, ол жақта керемет дамыған облыстық федерацияларға біз тепе-тең келе жатырмыз, өйткені біздің балаларымыз санасады. Өйткені қарасаңыз, осы Құрбақанасының өзінен екі баламыз, қазір әлем чемпионатының жүлдесін ұтып алды, екі баламыз Сингапурда өтетін Азия чемпионатының жүлдесін ұтып алды. Бақанастағы спорт мектебінде грек-рим күресінен шығып жатқан мықтылар да көп. Бірі әлем чемпионы Дамир Сейіткерім 7 жылдан бері осы спорт түрімен шұғылданады. Әуелі Ақдаладағы ауыл мектебінде жаттыққан, кейін 2021 жылы аудан орталығында спорт мектебі ашылғаннан осында шыңдалып жүр. 2008 жылы дүниеге келдім. Осы грек-рим күресінен 2017 жылдан, яғни 9 жасымнан бастап қатысамын. Менің жаттықтырушым Мейрамбек Тастай ағай. Қонаев қаласында өткен чемпионат Қазақстан алтынға ие болдым. Және Бішкек қаласында өткен әлем чемпионға алтынға ие болдым. Спортта табысты болуың табанды еңбекті қажет етеді. Сондықтан әр спортшы жетістікке жетем десе, табандылық танытуы қажет. Меруерт Қыдырбайқызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан.